наразылықтарға белгісіз адамдардың араласып соңы қанды қырғынға ұласқаны мәлім сол бір дүрбелең шақта ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы кәрім мәсімов қызметінен босалды көп ұзамай босатылды көп ұзамай мәсімовтің тұтқындалғаны хабарланды ал оқиға мен жалпы ахуалға баға берген 11 қаңтардағы үлкен жиында қасым жомарт тоқаев былай деген еді радикалды шаралардың нақты орындаушыларын дайындау жасырын түрде жүргізілген ұлттық қауіпсіздік комитеті уәкілетті орган ретінде осы бүлдіргі жұмыстарға нақты баға бере алмады және бергісі де келмеді ұлттық қауіпсіздікке төнген аса үлкен қауіпті көрмеді қатар қалада ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің басшылары жеткілікті әскери арсенал болғанына қарамастан қызметтік ғимараттарда ондағы қару мен құпия құжаттармен бірге соғыссыз тастап кетті бұл мынау бұлай, мынау былай деп сипаттауға мүмкіндік бермесе де дәл сипаттауға көп нәрседен хабар береді кәрім мәсімовке отанға опасыздық жасау билікті күштеп басып алмақ болды және лауазымын асыра пайдаланды деген айыптар тағылған оның 2016 жылы ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшысы болып тағайындалғанға дейін екі рет премьер министр президент әкімшілігінің жетекшісі секілді жоғары лауазымды қызметтер атқарғанын білеміз тағы бір ақпар осы аптада нұрсұлтан назарбаевтың немере інісі самат әбіш ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының бірінші орынбасары қызметінен босатылды сонымен бірге ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының тағы үш орынбасары марат өсіпов дәулет ерғожин және әнуар садықұлов тоғызыншы қаңтарда қызметінен алынды өсіпов тұтқыналған жоқ соңғы екеуі тұтқындалды сонда ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасының тоғыз орынбасарының төртеуі босатылып комитет басшысын қосқанда ұлттық қауіпсіздік комитетінің үш басшысы қамалды ұлттық қауіпсіздік комитетінің жаңа басшысы болып ермек сағымбаев тағайындалды ол президент жандағы қауіпсіздік қызметінің басшысы болған сонымен осы саланы ішінен білетін адам іздедік комментарий алуға бұл оңай емес белгілі кезінде комитет төрағасының кадр бойынша орынбасары болған генерал майор ержан исақұлов комментарий берді қаңтар трагедиясы кезінде антына адал емес ұлттық қауіпсіздік қызметінің қызметкерлер туралы естідік м тіпті антына адал емес дейміз ау комитетті басқарған мәсімовке тағылып отырған айыпты оқсақ өте ауыр бұл алаңдататын дүние ұлттық қауіпсіздік системасында жүйесінде проблемалар өте терең сияқты сіз қалай ойлайсыз сұрағыңыз өте орынды қаңтар трагедиясы біздің еліміздің тарихындағы ең бір қанды да қатерлі оқиға болды президентіміздің дер кезіндегі дұрыс және батыл шешімдерінің арқасында күштік құрылымдардағы атына адал қызметкерлердің арқасында егемендігіміз сақталып қалды бұның ең басты себебі ол мынау күштік құрылымдардағы жағдайды тексеріп отыратын тетіктердің жоқтығына. әр жұмыстың басында тәжірибелі мамандар болу керек өз ісінің мамандары ал біздің кейінгі осы елімізде кейінгі 15 жылдың ішінде ұлттық қауіпсіздік комитетінің басшылығына сырттан адамды алып келіп тағайындайды ол адамдар ұлттық қауіпсіздік комитетінің кадрларын білмейді жұмыстарының қыр білмейді ең жауапты жұмыс жүргізетін департаменттердің құрылымдарының басшылығына өзі сырттан алып өзі сенетін адамдарды қояды басшылыққа келген адамдар шексіз билікке иә болады оларды ешкім қадағалай алмайды ол жағдай міне біздің тарихымызда көрініп отырғандай ондай басшылар төңкеріс жасауға әрекет жасайды төңкеріс жасау жолына түседі ондай адамдар мен олардың командасының атын біздің халық атауға қорқады күштік құрылымдарында мынау сыбайластық сұвай жемқорлық жиілеп кетті ештемеден ешкім қорқып жатқан жоқ адам айтқысыз жаңағыдай әрекеттерге барып жүр ә, барып оның бәрі халыққа белгілі сондықтан да халықтың арасында сенімсіздік пайда болады иә билікке деген сенімсіздік мынау күштік құрылымдарға деген сенімсіздік қазір көп жастарымыз мәселең мұндай қызметке баруға аса құлшынбайды ә, құлшынбайды өйткені олар да көріп біліп отыр иә yeah. ал енді бұл үшін не істеу керек мынау болып жатқан жағдайлардың барлығы біздің мемлекетіміздегі кадрлық саясаттың дұрыс жүргізілмеуінің себебінен деп отырмын кадрды кадрдың жұмысын білетін мамандар дайындалу керек мхм ондай жоқ ол бір жүйелі түрде жүргізілу керек ол ә, жерде жаңағы барлық ә, жағдай ескеруде болу керек мына әлеуметтік жағдайдан бастап ә, оның жаңағы психологиялық келбеті иә оның айлығы оның тұрмысы вот барлық жағдайы қаралыну керек ержан бекбауылы жалпы бір үміт бар ма бір жақсы өзгерістер болатынынан менің өте үлкен үмітім бар өйткені бағана айтып өттім ғой мына біздің президентіміз сөзі сөзіменен ісі бір жерден шығыпватыр біздің қоғам біздің халқымыз осы президенттің жанына топтасу керек сөйтіп оған көмек беру керек бүкіл халық болып әйткені ыіі ә, президентіміздің жалғыз өзінің қолынан не келеді көп нәрсе келеді бірақ ә, былай мемлекеттің ә, б да, оны бәрін қадағалау мүмкін емес ержан бекбауұлы уақыт бөліп бізге комментарий бергеніңізге рахмет сәттілік тілеймін рахмет